Саламатсыздар ма оқушылар, бүгінгі сабағымызда 2-ші сыныптың 78-ші сабағын 2 санына көбейту кестесін өтеміз. Бұл сабақта 2-ге көбейтуді және оны қалай қолдануды үйренетін боламыз. Бірінші тапсырма: суретте және үлгіні пайдаланып өрнектің мәнін тап. 2 қосу 2 ол бізде 2 көбейтілген 2 тең 4. 3 қосылған 3, 3-ті 2-ге көбейтеміз тең 6-ға. Сол үлгі бойынша жалғастыратын болсақ, 4 қосылған 4, 4 көбейтілген 2 ол 8-ге тең. Ары қарай 5 қосылған 5, 5 көбейтілген 2 ол тең 10-ға. Ары қарай 6 қосу 6, 6 көбейту 2 ол тең 12-ге. 7 қосу 7 ол тең 7 көбейту 2 14-ге тең. 8 қосылған 8 ол тең 8 көбейту 2 мәні 16-ға тең болады. Келесі 9. 9 қосу 9, 9 көбейту 2 мәні 18-ге тең болады. Мына суреттен қарайтын болсақ, міне 2 қосу 2 ол 4-ге тең. 3 қосу 3 ол 6-ға тең. 4, міне мына көктен 4 шашы, жасылдан 4 шашы ол 8-ге тең болады. Яғни 4-ті осы 2-ге көбейтсек 8-ге тең. 5 қосу 5, ол деген 5-ті 2-ге көбейткенге тең, мәні 10-ға тең. 6 қосу 6, ол 6-ны 2-ге көбейткенге тең, мәні 12-ге. Не осылай жалғастыра береміз. Сол секілді келесі 8 қосу 8, ол 8-ді 2-ге көбейт, мәні 16-ға тең. Осы сурет бойынша түсініп қарай беруге болады. Келесі тапсырма бойынша санды 2-ге көбейту кестесін жаттаймыз және оны қолдануды үйренеміз. 2-ні 2-ге көбейтеміз 4, 3-ті 2-ге көбейтеміз 6, 4-ті 2-ге көбейтеміз 8, 5-ті 2-ге көбейтеміз 10, 6-ны 2-ге көбейтеміз 12, 7-ні 2-ге көбейтеміз 14, 8-ді 2-ге көбейтеміз 16, 9-ды 2-ге көбейтеміз 18. Міне осы көбейту кестесін есіме сақта. Келесі 4-ті 2-ге көбейту мәні 8-ге тең. Санды 2-ге көбейту кестесі бойынша осылай есептелінеді. Немесе 2-ні 4-ге көбейтсек те, 4-ті 2-ге көбейтсек те, бұл ауыстырымдылық қасиеті бойынша орындарын ауыстырғанмен оның мәні ешқашан өзгермейді. Немесе 8-ді 2-ге бөлсек 4 болады, или же болмаса 8-ді 4-ге бөлсек мәні 2-ге тең болады. Себебі көбейту мен бөлу бұлар өздеріне кері амал болып есептелінеді. Келесі тапсырма: санды 2-ге көбейту кестесін пайдаланып кестелерді толтыр. 2-ні 3-ге көбейтсек мәні 6-ға тең болады. 2-ні 4-ге көбейтсек мәні 8-ге тең болады. 2-ні 5-ге көбейтсек 10 болады. 2-ні 6-ға көбейтсек 12 болады. 2-ні 7-ге көбейтсек 14 болады. 2-ні 8-ге көбейтсек 16 болады. 2-ні 9-ға көбейтсек мәні 18-ге тең болады. Енді бөлуді орындайық. Міне 4-ті 2-ге бөлсек мәні 2-ге тең болады. 6-ны міне жаңа 2 мен 3-ті көбейтсек 6 болып еді ғой. Енді 6-ны 2-ге бөлсек мәні 3-ге тең болады. Сол секілді 8-ді 2-ге бөлсек мәні 4-ге тең болады. 10-ды 2-ге бөлсек мәні 5-ге тең болады. Міне осы бойынша орындай береміз. 12-ні 2-ге бөлсек 6 болады. 14-ді 2-ге бөлсек 7 болады. 16-ны 2-ге бөлсек 8 болады. 18-ді 2-ге бөлсек 9 болады. Келесі тапсырма: 2-ге бөлінетін сандар ол жұп сандар деп аталады. Ал 2-ге бөлінбейтін сандар тақ сандар болады. Мұны есте сақтап жаттап алайық балалар. 20-дан бастап жұп сандарды кему ретімен жаз. Кему реті деп жазып қояйын.
Кему реті бойынша 20-дан бастап жұп сандарды кему ретімен жазатын болсақ, ол бізде ең бірінші кему ретімен жазсақ, ол ең бірінші 20 болады. 20-дан кейін 18, одан кейін 16, 14, 12, 10, одан кейін 2-ге бөлінетін келесі санымыз 8, 6, 4 және 2. Келесі 20-ға дейінгі тақ сандардың өсу реті. Тақ сандар, бізде тақ сандар болса, өсу ретімен жазатын болсақ, ең бірінші кішкентай тақ санымыз, ең бірінші 1-ді жазамыз. Одан кейін 3, 5, 7, 9, 11, 13, 13-тен кейін 2-ге бөлінбейтін санымыз 15 және 17, 20-ға дейінгі және 19 бар. Міне тақ сандарымыз осылар. Келесі тапсырма 5-ші мысалды түсіндіре отырып шығар. 20 көбейту 2, ол бізде 20-ны 2 ондық көбейту 2, 2-ні 2-ге көбейтсек 4 ондық болады, тең мәні 40-қа тең болды. 600-ді 2-ге бөлсек 600-дік бөлу 2, 6-ны 2-ге бөлсек 300-дік шығады, оны 300 деп жазуға болады. Осы үлгі бойынша 30-ді 2-ге көбейтеміз, 3 ондық көбейту 2. 3-ті 2-ге көбейтсек 6 ондық, 6 ондықты 60 деп жазамыз. Келесі 800-ді 2-ге бөлсек 800-дік бөлу 2, 8-ді 2-ге бөлсек 400-дік шығады, оны 400 деп жазамыз. 40 килограммды 2-ге көбейтсек 40-та 4 ондық көбейту 2, 4-ті 2-ге көбейтсек 8 ондық, мәні 80 килограмм шығады. 100-ді 2-ге бөлеміз, ол үшін 100-ді 10 ондық деп аламыз, бөлеміз 2-ге, 10-ды 2-ге бөлсек 5 ондық шығады, 5 ондық дегенім ол 50 сантиметр болады. Келесі тапсырма. Әр қайсында жетеуден 2 қалташа асық бар. Қалташалардағы асықтар нешеу? Шартын құрайық, әр қайсында жетеуден 2 қалташа асықтарының санын тап. Әр қайсында міне осындай 2 қалташа болса, оның әр қайсында жетеуден бар. Сонда жалпы асықтардың санын табуымыз керек. Шарты бойынша 7-ні шешуі бойынша 7-ні 2-ге көбейтеміз, мәні 14-ге тең болады. Сонда қалташалардағы асықтар саны, жауабы асықтар саны 14 деп жазып қоямыз. Келесі тапсырма. Сайысқа 10 бала қатысты. Олар 5 топқа тең бөлініп тұрды. Әр топта неше бала бар? Жалпы 10 бала, оны теңдей 5 топқа бөлді. Әр топта неше бала бар екенін табу үшін 10-ды бөлеміз 5-ге. 10-ды 5-ге бөлсек, мәні 2-ге тең болады. Жауабы әр топта 2 баладан болған. 2 бала болды. Келесі тапсырма. Тиімді тәсілмен есепте. Бұл жерде ең бірінші соңы 0-ге айналатындай етіп сандарды таңдап аламыз. 24-ке бірінші 16-ны қосып аламын, одан шыққан санға 15-ті қосамын. 24-ке 16-ны қоссақ 30, 40 болады. 40-қа 15-ті қосамын. Мәні 55 шығады. Келесі тапсырма. Соңы 0-ге айналатындай бізде 22 мен 17-ні бірінші қосып жазып аламын. Одан шыққан санға 43-ті қоса саламыз. 22-ге
22 емес, бірінші 43-ті жазамыз. 43-ке 17-ні қосамыз, оған 22-ні қосамыз. 43-ке 17-ні қоссақ, 60 болады. 60-ға қосамын 22-ні. Мәні 82 шықты. Келесі 43 пен 27-ні қосып алайық бірінші, және одан шыққан санға 16-ны қосамыз. 43-ке 27-ні қоссақ 70 болады. 70-ке 16-ны қоссақ 86 шығады. Келесі тапсырма. Соңы 0-ге айналатын, ол бізде 36 мен 24. Негізі бұларды бірінші жақшаға алып қойсақ та болады. Соған қосамын 36-ға 24-ті қостым, одан шыққан санға 33-ті қосамыз. 50-60 болады, 60-ға 33-ті қосамын. Мәні 93-ге тең болды. Келесі тапсырма. 8-ші тапсырма бойынша 3, 6, 7, 8, 9 сандарының арасынан жұп сандарды тап және оларды 2-ге кеміт. 2 есе кеміт. Нәтижені жаз, шыққан теңдіктерді түрліше оқы. Бұл жердегі біздің жұп сандарымыз 6 және 8. Осы 6 мен 8-ді 2 есе кеміту үшін 2-ге бөлеміз. 6-ны 2-ге бөлем 3 шығады, 8-ді 2-ге бөлем 4 шығады. Келесі соңғы тапсырма, суреттен неше түзу және неше кесінді бар. Осы фигуралардың қиылысуына шыққан фигураны ата. Суретте байқап тұрсақ, 3 түзу бар және 3 кесінді бар. Енді фигуралардың қиылысуынан шыққан, ол бізде 3×3 фигурасы екен. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымыз соңына келіп жетті. Назар салып тыңдағандарыңа рахмет. Сау саламатта болыңдар.